Сәлеметсіздер ме? Өлең сөздің патшасы бөлімін бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Абай Құнанбайұлы Сегізаяқ өлеңі. Сабағымыздың мақсатына сәйкес сіздің меңгеретініңіз шығармада көтерілген мәселелерді ұлттық мүдде тұрғысынан ашу. Оқушылар, Абай Құнанбаевты ұлы тұлға дейміз. Ұлылығы неде? Осы ұғымды ашып бере аласыздар ма? Сіздерге осы сұрақ арқылы ой салдық деп ойлаймын. Сонымен ақын ұлылығын мына афоризмдер айқындап тұр екен. Назар аударайық. Абай қазақтың жазба әдебиетінің негізін салған, бүгінгі түсінігіміздегі шын ақын дәрежесіне көтерілген тарихи адам, дейді Луи Арагон. Білімнің биік шыңына шықты, ағарту мен мәдениеттің негізін қалады деген екен Кузнецов. Ал Құлиев, ол қуатты ақылдың адамы, құдіретті талант иесі, поэзия баһадүрі деп бағалап кеткен. Ақын, философ, музыкант, ағартушы ғалым, басқа да көптеген қырларымен ол бізге тұтастықтың қажеттілігін айтады деген тамаша ойды майор жазып қалдырған. Пікіріміздің пірі, рухымыздың туы деген ерекше ойды Тасмағамбетов нақтылап кеткен. Абайдың ұлылығы өз халқының мұқтажымен болашағын әрі дұрыс, әрі көргендікпен ұға білуінде жатыр деген Симоновтың сөзі біздің сұрағымызға жауап беретіндей. Ақынның ұлылығын әрине бір сабақ көлемінде жеткізу мүмкін емес. Дегенмен, Абай тек қана поэзия тілін түзіп берген жоқ, жалпы тіліміздің орамдылығын, бейнелеу шеберлігін, сөйлеу құрылысындағы әр сөздің өз орнын, сөйлемдегі ой салмағын қайда, қалай қалауын да үйретіп кетті деген Ғабит Мүсірепов ойында үлкен салмақ жатыр. Өткен сабағымызда Сегізаяқ өлеңмен, мазмұнымен, ұйқас түрімен таныстық, тақырыбын, идеясын анықтадық. Бүгінгі сабағымыздың мақсатына орай мына тапсырманы бірлесе орындап көрелік. Сегізаяқ өлеңі қазақ поэзиясындағы жаңа түр деген ойға келсесіз бе? Неліктен? Дәлелдеп көріңіз. Сіздер сүйенетін дескриптор, өлеңнің жаңашылдығын анықтайтын боласыздар, дәлел келтіріңіздер. Сонымен қалай дәлелдедіңіздер? Бірге талдап көрейік. Ең бірінші, аралас буынды өлшем қазақ поэзиясында ұзынды қысқалы әртүрлі тармақтар шумақ ішінде белгілі бір тәртіппен реттесіп келетін өлең өрнегі. Екіншіден, Сегізаяқ қазақ өлеңінде Абай қосқан шумақтың үлгісі. Үшіншіден, 4 түрлі дыбыс үндестігіне негізделген үйлесім бар. 4 түрлі дыбыс үндестігіне негізделгендігін өткен сабағымызда айтқан болатынбыз. Сонымен қатар, алдыңғы 6 тармақ тезис түрінде келген. Соңғы 2 тармақта ақындық ой қорытылады. Ақын өлеңдегі моральды табу барысында өткен сабағымызда да сіз бұл ерекшеліктерді байқадыңыздар деп ойлаймын. Ендеше тапсырманы орындау дағдыларыңызды бағалап көріңіздер. Өлеңнің жаңашылдығын анықтадым, толық дәлелдедім. Жарайсыздар. Көтерілген мәселені ұлттық мүдде тұрғысынан ашу деген сабағымыздың мақсатына орай тапсырма орындап көрейік. Егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп, ойлап мал ізде. Адал боп, бай тап, адам бол, мал тап, қуансаң, қуан сол кезде. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Көтерілген мәселе не? Сол кезеңдегі халықтың сипаты қандай? Қандай өнеге бар? Сіз сүйенетін дескриптор көтерілген мәселені анықтайды, ақын дәуіріндегі халық сипатын бейнелейді, автор өнегесін тауып жазады. Ойланып көріңіздер. Сонымен қандай мәселе көтерілген дейтін болсақ, егіншілікпен айналысу, сауданы үйрену, адалдық, адамдық, мал табу, достық, бірлік.
Ал сол кезеңдегі халық сипаты артта қалушылық, жалқаулық, жаманқылық. Бұл жерде ақын сол кезеңдегі халықтың ұлттық мүддесіне сәйкес келмейтін жағымсыз қасиеттерін ашып көрсеткен. Қандай үлгі өнеге береді дейтін болсақ, артта қалушылық негізінде қалған қазақтар үшін алға қойған мақсатты орындау үшін не керектігін көрсеткен. Достық пейіл танытпаса, бәрі бекершілік екендігін үндеген. Ендеше өзіндік жұмыстарыңызды бағалап көріңіздер. Көтерілген мәселені жазады, сол кездегі халық сипатын анықтайды, үлгі өнегені нақты көрсетеді. Сіздерді толық орындай алды деп ойлаймын. Сонымен қатар көтерілген мәселелердің бір қатарына шолу жасап көрейік. Егінмен саудаға икемделу, достық, бірлік, біліктілік, татулық, шыншылдық, адалдық, уайымсыздық, күншілдік. Осындай ұқсас мәселелер басқа да шумақтарында көтерілген екен. Байқаған боларсыздар, ақынның өлеңі тұтастай ұлт мүддесіне арналған. Сондай-ақ ұлттық болмысымызда, ұлттық мінезімізді көрсеткен, әрі сын тұрғысында, әрі өнегелік бағытта жазылған шығарма. Сонымен өз бетіңізше орындайтын тапсырмаларыңыз. Екі шумақты таңдап алып, өлең жолдарындағы көтерілген мәселелердің жаңашылдығын анықтаңыз. Сабағымызды қорытындыласақ, өлеңде көтерілген мәселені ұлттық мүдде тұрғысынан аша білдік. Бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты да осы болатын. Біз осы мақсатқа бірлесе қол жеткіздік деп ойлаймын.